Поздравляю всех вас, всех детей, которые прошли на городской этап. Уже вышли результаты городского этапа. Дети заняли места. Всех поздравляю с призовыми местами. Всех тех, кто прошел до последнего тура, всех тоже поздравляю. Это большая работа. Для этого нужны большие знания, глубокие. Так, надеюсь, что сегодняшний разбор будет для вас полезен. Қадірменді аталар мен оқушылар, сіздерді қалалық этапқа көшкендеріңізбен құттықтаймын. Осы жас эрудит олимпиадасының ағылшын мен математикадан тапсырған экзамендерің, олимпиадаларың құтты болсын. Осы қалалық олимпиадада алған бірінші, екінші, үшінші орындарың құтты болсын. Осы қалалық олимпиадаға дейін жеткен оқушыларды құттықтаймын. Бұл өте үлкен жұмысты, қажырлықты, білімді, талпынысты талап етеді. Сол үшін де барлығыңызбен бірге қуаныштымын. Так, so let's go. Сегодня у нас будет анализ сперва английского языка для 5 класса. Так, меня зовут Эльвира Габитовна. До этого я провела школьный этап, потом районный этап, теперь городской этап. Учитель английского языка по дефолту, выпускница Назарбаев интеллектуальной школы, сама заканчивала в Астане, давно уже, лет 10 назад, выпускница Назарбаев университета, PSIR major, и уже есть 8 лет опыта работы в подготовке детей в НИШ, БИЛ, КТЛ, ТНТ и IELTS. В основном мне больше нравится, конечно, работать с подготовкой НИШ и IELTS. Мне прям самой очень нравится. Дети очень занимательные. Так, олимпиада мақсаты. Олимпиада мақсаты бізде өте маңызды болып келеді. Біз бұны қайта қайталаймыз, өйткені болашақта оқушыларымыздың осы ағылшын математиканың терең білім алғандарын қалаймыз. Яғни осы городской этапқа өтпегеннің өзінде, городской этапқа тапсырғандардың өздері, бізде қала бойынша 4400 адам заявка тастап, 4000-ы қатысты қала бойынша. Осы оқушылардың барлығы соңғы қалалыққа дейін өтпесе де, олардың барлығының талпынысы бар, мотивациясы бар. Солардың өздерінің осы видеоны қарап, өздеріне білім алсын деген ниетпен жасап жатырмыз. Өйткені әрқашанда дамуға мүмкіндік болса, оқушылар оны қолданса, көптен жетістіктерге жетеді деп сенеміз. Әсіресе ауылдық аймақтарда орналасқан, қаланың сыртында орналасқан мектептердің оқушыларының үміттері ашылсын деген оймен осы Олимпиада академиясын бастап жатырмыз. Естіген боларсыздар, бұл жерде Олимпиада академиясында болашақта осы дарынды балалардың Олимпиада резервтерін құру біздің мақсатымыз. Резервтер құру, өйткені біз осылай оқушылардың өздеріне көмектесеміз, ата-аналарға көмектесеміз, және де осы өзіміздің мемлекетіміздің дамуына да үлес қосуымыз деген үміттеміз. Так, у нас цель Олимпиады выявлять талантливых детей, создавать олимпийский резерв, также повышать интерес учащихся к обучению, потому что обучение, оно очень интересное. Если найти хорошего учителя, который знает, как можно заинтересовать ребенка, то учеба, особенно математика, английский язык, это самые интересные предметы. Я сама, когда училась в школе, в нише, оканчивала на Алтын белгі, не знаю, для меня все уроки были интересны. И то. Мне было сложно выбрать профильный предмет. Даже в универе мне было сложно определиться. Это, с одной стороны, хорошо быть, знать все предметы, с другой стороны, сложно. Поэтому я иногда даже завидовала ребятам, которые заканчивали БИЛ, КТЛ, потому что они уже знали свой предмет, они там 7-8 класса уже. Вот математика, значит математика, они прям глубоко его изучали. А я изучала и биологию, и химию, и физику, и географию, и мне все было интересно. Ну, это круто.
Люди бывают разные, что поделать. Так, окей, let's go on. So let's start the first part, the reading part of the exam, да? So here we had a reading text. You can see the menu. So here we had multiple choice questions, and the students should find out one answer and be accurate with the choices, да? Так, здесь у нас вот multiple choice идет, надо ответить на один из. Работа с текстом, работа с картинкой. Работа с картинкой у нас в основном идет при подготовке ниш, при подготовке к ПЭТу. Это у нас экзамен, да, международный для уровня pre-intermediate. Также от 5-6 класс это очень важное время, чтобы максимально ребенка вовлечь, да, потому что ребенок может достичь многого, если вовремя обучаться и внедряться, да, в знания. Так, окей, let's go on. What can't you offer in the cafe? Так, что ты не можешь предложить в кафе, да? У нас есть вот меню разное, да, вот у нас в первой части это у нас сэндвичи, во второй это у нас beverage, да, напитки, да, разные. Потом здесь у нас cupcake, brownie and cookie, это у нас что-то сладкое. Потом здесь у нас разнообразное меню для детей. Veggies and dip, chips, fries, это у нас все такое легкое, да, просто считается. Так, что ты не можешь предложить? Многие ребята, на самом деле, на экзамене, мы когда проверяли, мы не можем видеть имена, если что, но потому что там идет шифровка, и мы видим только тест, только работу видим, и там мы в основном заметили то, что вот на городском этапе, да, все дети хорошо ответили на вопросы по рисункам, очень хорошо ответили, это очень хорошо, то, что дети в этом разбираются, да, здесь вопрос очень легкий считается. В первом говорится, the cafe offers different drinks. Это тоже легко, да, вот different drinks вот у нас есть, это у нас can, да, есть. Has a selection of confectionery, это у нас что-то сладкое, да, cupcakes, brownie and cookie. You can order sandwiches in the cafe. Кафе сэндвичи у нас вот в первой, да, части стоят. Потом you can order the main course in the cafe. Main course это у нас основная еда, да, первое, второе. А если у нас первого, второго нету, поэтому вот правильный ответ у нас был D. Так, если на казахском қазақша айтатын болсақ, барлығы түсінікті деп ойлаймын, иә. Сэндвич екені түсінікті, иә. Confectionery бізде бір жаңа сөз болып есептелетін шығар. Более такой французское слово. И тәтті заттар деген мағынаны білдіреді, иә. Different drinks оңай, иә. Сол үшін де main course бізде основной, иә, маңызды бөлім. Тамақтар, бірінші, екінші, как сказать, тамақтар. Так, окей, let's go on. Here we have the second text. It's about the baggage reclaim. Так, over here the student should know the translation of the word reclaim. Reclaim это у нас выдача багажа, да? Выдача багажа. Где у нас проходит выдача багажа? Но здесь, если ребенок даже не знает слово reclaim, да, он его не знает, многие дети этого не знают, но многие дети должны знать слово baggage. Baggage это у нас сумки, да. The seaside это у нас на порту, да. On the train station это на вокзале. The sides of roads это просто по дороге, да. Там, трассы и тому подобное. At the airport в аэропорту. Так, where can you see this announcement? Announcement это у нас реклама, хабарлама, да, на казахском у нас хабарлама деп аударылады. Осы хабарламаны қай жерде көре аласыз деп тұр, иә. Көбінесе baggage бізде аэропортпен связан, иә. Өйткені аэропортта сіз өзіңіздің багажыңызды тапсырасыз,
сосын багажды аласыз, яғни сіз багажбен бөлек тастайсыз дегендей, өзіңізден алыс тастайсыз, иә. Ал қалған жерлерде көбінесе train station and the side of a road өзіңізбен бірге болады. Мына вот reclaim дегенді білсеңіз, өте оңай. At the airport. Аэропортта сіз осы багажды ала аласыз, иә, выдача багажа. Окей, let's go on. Ну, вопрос по мне легкий, там можно методом, как бы сказать, методом нету, да, типа методом исключения можно найти ответ. So here had the third reading. It's about high school by Cruella Cadaver. Horror by Cruella Cadaver. Cruella Cadaver's world famous story of a haunted high school continues to entertain other children. Так, здесь у нас надо рассмотреть на вопрос high school horror, да? Horror — это страшилка, да? Страшилка старшей школы. Так, что это такое? Что это такое? Это у нас презент, подарок, бестселлер, это лучшая, типа, бестселлер, лучшая продажа, самая известная книга. Так, копия — это у нас копия, фотограф — это фотография. Так, это можно найти сразу в первом предложении, потому что первое предложение у нас introduce the Sam, да, у нас дают вводную информацию про то, что они будут рассказывать далее. Это всегда стоит в начале. Это у нас говорит world famous story. Вот здесь у нас и есть ответ. Самая известная история в мире, да? Это у нас то же самое, что бестселлер. Но многие дети ответили на этот вопрос тоже легко, просто и без ошибок. По мне, некоторые вопросы в городском уровне, они были легче, чем в районном этапе. В районном этапе было сложнее, особенно в 5 классе, да. Но зато мы многих так отшлифовали, да. Но знаете, что в Олимпиаде, например, по английскому языку, там Россия, да, Всероссийская Олимпиада по английскому языку, да, или там мировых Олимпиадах, то там идет намного все сложнее. Но ввиду того, что у нас была там разница только в неделю, да, у вас была разница между Олимпиадами, мы не могли сразу поднимать уровень, делать намного сложнее, потому что ребенок не сможет просто за неделю повысить свой уровень намного, да. Но если бы у нас была разница между Олимпиадами, например, в месяц, то вот эти тесты, они были бы намного сложнее с каждым разом. Но у нас мало было времени. Так, окей, let's go on. Так, қазақшаға өтіп кетейік, иә, қазақшада бұл сұраққа көп оқушылар дұрыс жауап берді. Бұл жерде біз бірден сұрақты оқу керекпіз, яғни high school horror is a деп бастап оқимыз. Өйткені әрқашанда кез келген редингмен жұмыста бірінші сұрақты оқиды. Өйткені сұрақ оқу арқылы сізден не сұрап тұр, соны түсіну керексіз. Әр сөзін түсіну керек. Өйткені сұрақ ең маңызды. Ал текстің барлығын түсінбесеңіз, кейбір пункттарын түсінбесеңіз, бұл мәселе емес. Және де текстің барлық сөздерін түсінбей-ақ текстке дұрыс жауап беруге болады. Ол үшін кішкене логиканы қосу керек, және де өзіңізге керекті сөздерді ғана аудара білсеңіз болды. Бұл жерде high school horror is a, бұл не деп тұр, иә? Бұл не дегенде бізде көбінесе бұл осы хоррордың, иә, қорқынышты жоғары мектеп қорқынышты историясы туралы айтып жатыр, иә. Бұл бізде ары қарай өтетін, ары қарай кететін осы бір историяның кіріспе ақпараты ретінде беріліп тұр. Және де бұл жерде біз осы high school horror не екенін да табу керекпіз. Бұл жерде біз бұндай ақпаратты көбінесе кіріспе ақпаратты сөйлемнің басында, текстің басында таба аламыз. Яғни бұл жерде бізде бірінші сөйлемде тұр, иә, world famous story. Бұл әлемдегі
танымал история деп тұр, иә. Ары қарай екінші сөйлемде three teenagers fight the powers of darkness in the ghostly tale. Это у нас уже бұл жерде не екенін анықтап тұр, иә. Яғни бұл жасөспірімдердің қараңғылықтың күшімен шабуыл жасап, арпалысу туралы айтып жатыр, иә. Сосын барып бұл жерден if you want a good night's sleep, don't read this book. Яғни бұл осы жақсылап ұйықтағыңыз келсе, бұл кітапты оқымаңыз деп тұр, иә. Яғни бұл кітаптың қандай эффект беретіні туралы айтып жатыр. Яғни кітаптың қандай екенін айтып жатыр. Бірақ кітаптың не екенін бізде әрқашанда басында айтады. Так, so let's go on. So here we have the text 4. Here we can see an ad of the phone print. And the first they say about the pain of the customer, about that he takes the photo with his phone, that he never prints his phone, and that now he can find the solution of his problem and print his phone instantly, directly, as he took the photo. So what is the ad for? Ad — это у нас advertisement, да? Реклама в короткой форме. Так, для чего это реклама, да? Здесь тоже многие дети хорошо ответили. То, что первое у нас camera phone that prints photos, это у нас телефон с камерой, который вытаскивает фотки, да? Принтер вытаскивает, да. Phone that takes photo — это у нас просто телефон, который делает фотки, это у нас неправильно, да, уже сразу. Print that takes photos — это у нас не принтер. И четвертое — print phone that prints photos. Это у нас print phone, да, у нас даже на названии написано print phone. Очень легкий вопрос, очень легкий. Так, қазақшасына өтіп кетсек, қазақша бізде бұл жерде ең маңыздысы бірінші сұрақты оқимыз, иә. Бүткіл мынаның барлығын оқып керегі жоқ. Болашақта, например, нишқа дайындықта осындай тапсырмалар болады. Ол жерде бірінші, екінші, үшінші тапсырмалар, особенно бірінші, екінші тапсырма, осындай announcement болады, хабарлама, advertisement, реклама болады, иә. Бұл жерлерде тапсырмалар негізінде нишқа дайындықта 6 сыныпта әсіресе біршама қиын болып келеді, мынанда қиын болып келеді. Бұл оңғасында оңай. Бірақ сізді дайындайды оған. Бұл жерде көбінесе сөздік қор жақсы болу керек, және де грамматиканы жақсы біле білу керек. Основная грамматика, да, базовая грамматика. Так, сұрақ оңай деп есептеледі, өйткені варианттарының өзінде print phone деген бар, иә, print phone, который распечатывает фотки. Так, окей, let's go on. Text 5. В этом вопросе многие дети ошиблись. Они ответили то, что там другие варианты ответили, да, Ireland, Iceland или Greenland. Но правильный ответ у нас здесь будет name the country where you can see the Stonehenge. Stonehenge у нас находится где? В Англии, да, это у нас вопрос на разносторонность ребенка. Например, бывают же вопросы по Олимпиаде по английскому языку, вопросы про Англию, да, про Биг Бен, про Букингемский палас, там про вопросы приходят, особенно на ЕНТ, да, когда мы готовились, там идут вопросы про весь мир, да, про флаги, про страны, про их традиции. Разное бывает. Про, типа, например, там, вот такую там, например, клевер, да, в Канаде, да? Да, в Канаде. У них на флаге есть фотка, там, рисунок клевера. И там вопрос приходит, там, клевер, что это означает и где оно находится. Вот, примерно такие вопросы тоже приходят. Это вот вопросы на разносторонность. И здесь хотят, чтобы у ребенка было разностороннее развитие, да,
Так, окей, let's go on. Қазақша өтіп кетсек, бұл текст бізде баланың жан-жақты білімін тексереді. Бұндай сұрақтар ЕНТ-ға дайындықты кезінде де келеді. Және де бұл жерде баланың не только осы сұрақ берілді, сұраққа жауап, жоқ, баланың жан-жақты білімін, қандай ақпаратты ол қабылдайды, оқиды, соған байланысты келіп тұрған сұрақ. Және де бұл жерде подсказка, вот European countryside, да, Европаның қаланың сыртында орналасқан, да, Европада қаланың сыртында орналасқан. Бұл жерде бізде балаға қиын, өйткені көбінесе жерлердің барлығы Европа сияқты көрінеді, бірақ айырмашылық бар, өйткені Англия бұл нағыз Европа болып есептеледі, Так. Және де бұл Англия болып есептеледі, өйткені осындай ancient and fascinating monument located in one of the European countrysides. It is a ring of massive standing stones which weighing several tons arranged in a circular pattern. Stonehenge was built around 4,500 years ago during the Neolithic period, making it one of the world's oldest known structures. Так, здесь можно узнать то, что про развитие, да, про развитие стран. То, что Англия, она быстрее все-таки развивалась, чем, например, Ирландия, Исландия. Вот. Это надо знать еще историю, да. Ну, вот это стороне знания ребенка. Так, so let's go on. Here we have... Извините, что на всех 3 языках так получается. У нас на учебе в универе назарбаевском у нас вообще учеба была на английском, с ребятами общаешься на русском, на казахском, поэтому мозг так думает на 3 языках. So the second task, here we have the use of English. Here the students should have a good knowledge of grammar, vocabulary, and good stance about the linking words, and overall how much they read, and so on and so forth. Так, у нас здесь во второй части экзамена, да, оценивается то, насколько ребенок эрудирован, именно не только просто, да, насколько он много читает, плюс, да, много читает, плюс нужно знать еще грамматику. И связующие слова, там, connection, да, coherence. So, here we have a reading about healthy snacks on the run. Но снеки у нас в 5 классе есть тема на снеки, да, поэтому многие дети все эти многие слова знают. Но есть слова, которые они не знают, есть грамматика, которую они могут ошибиться, да. Но надеюсь, что многие дети знают. Мы когда проверяли, хорошо набирали. Бывают ошибки, но норм. Так, healthy snacks on the run. Как это переводится? Полезный перекус. Полезный перекус по дороге, да? По пути или по пути. Так, in today's busy lives, we often have little time for healthy eating, so we do the easy thing and eat snacks like crisps and sweets instead. Так, so the first answer, да, the zero answer is D. It's done, it's given. Так, however, it's possible to eat quickly and healthily. All you, and so on and so forth. All you can, must, need, should. Так, здесь у нас ставится именно модальный глагол, где у нас здесь тема modal verbs. И здесь ребенок должен знать то, что после модальных глаголов у нас в основном разница их других глаголов не ставится to, да, частица to. Поэтому, например, can to sing говорят, да, I can sing говорят просто, I can to sing, это неправильно. You must do it, да, must это должен, need тоже должен, но need в основном используется need to. Потом дальше should это тоже должен, но когда больше, когда дают рекомендации, да, must это когда прямо обязанности. Здесь у нас подходит need to. Почему? Потому что у нас используется to, да. To do is to follow a few simple rules.
Так, в современном busy lives, в бешеном мире, да, жизни, у нас очень часто мало времени для правильного питания, да, поэтому мы делаем эти легкие вещи и кушаем вот перекусы, такие как печеньки, да, и шоколадки, да, сладости вместо этого, instead. Однако, да, however, возможно кушать быстро и правильно, да, healthily. Так, здесь ago, alike, whenever, however. Так, другие варианты не подходят, ago, потому что это прошло, да, это у нас вообще маркерное слово, считается по simple, да, 2 years ago, 5 years ago, I went there, and so on and so forth. Alike это похоже, например, this book, alike this pen, да, например, эта книга похожа на эту ручку, типа картинки, по рисунку, не знаю. Whenever это когда-либо, whenever you go, когда-либо ты пошел и тому подобное, да. Здесь, however, это однако. Здесь прям подходит вот это маркерное слово в начало. Почему? Потому что оно связывает две разные идеи и contradiction делает. То, что многие дети сейчас неправильно кушают, но в любом случае можно и кушать правильно. Если держаться нескольких легких правил, да. Так, first of all, read what it puts, says, talks and writes in the packet before you buy snack. Во-первых, да, надо прочитать то, что сказано, или там написано, поставлено, talks написано на пакете, да, до того, как ты покупаешь вот этот снэк. Так, здесь у нас больше подходит, например, says and writes. Writes, это в основном больше подходит, например, it is written, лучше сказать, да, в пассивной форме. Passive voice в презенте. Talks это в основном разница says от talks в том, что talks это в основном долго, например, когда ребенок о чем-то долго разговаривает, да, или там учитель, he is talking too much about the grammar. Окей, so, say это в основном, когда человек быстро говорит, например, he said my name, он сказал мое имя, да, там, например, в упаковке, да, написано там что-то, о нем говорится там быстро-быстро, да, про из чего это состоит, да, состав, он же быстрый. Дальше put это ставится, будто когда ты прям ставишь что-то на землю, да, на что-то, на что-либо. Поэтому вот другие варианты не подходят. Так, то, что сказано, what it says. Так, this is important because people often think that they are buying healthy snacks, but sugar may be the main, great, large, big ingredient. Это важно, потому что люди часто думают, да, то, что они покупают здоровые снеки, но сахар может быть главным ингредиентом. Но здесь подходит вот main это главный, great это большой, да, большой ингредиент не говорится. В основном, особенно в снеках, да, сахар не может быть большим ингредиентом, и если что-то большое, то в основном это говорится там, типа, написано только хлеб, или не хлеб, яблоко. Дальше large это тоже большой, great, large это одно и то же, и big тоже одно и то же. Это в основном все синонимы, и они означают большой, да? Они поэтому не подходят все они, потому что они все одинаковые, почти. Есть разница. Так. Здесь у нас подходит main, да, главный ингредиент. Okay, let's go on. Try to look for healthy options instead of eating ice cream. Try frozen fruit juices and most importantly, eat at common, equal, even regular times of the day. Чутка сложный вопрос, да, чутка сложный. Так, постарайся поискать более здоровые, да, виды, опции. Вместо того, чтобы кушать мороженое, да,
Попробуй, например, замороженный фрукт, фруктовые соки или самое важное, и кушайте в какое-то время, да? Какое время? Common — это большинство времени. Common, it's common that you do it. Типа, часто вы это делаете и тому подобное. Но common у нас не подходит. Equal — это одинаковое время. Equal times of the day. Even, даже regular times of the day, в регулярное время дня. Так, который больше подходит? Здесь больше подходит, вот, например, equal и regular. На который из них больше подходит? У нас больше подходит regular, да, регулярное время дня. Equal — одинаковое время дня. Сложно с этим поспорить. Так, дальше. Learn when your body needs food, so when, what, that, which you don't suddenly feel the need to eat a lot of unhealthy snack food. Так, вы должны знать, что ваше тело нуждается, в чем ваше тело нуждается, да, еды, да, поэтому в какое время нуждается в еде. Поэтому так, чтобы, здесь подходит, да, так, чтобы ты вдруг не почувствовала, что тебе нужно покушать много, да, нездоровой пищи. Так, здесь when — это когда, what — это что, that — это чтобы, это связующие, да, linking words. Потом which — который. Which, например, which у нас используется I don't like the work which is easy, да. Я не люблю работу, которая. В основном which используется после существительное. И потом в основном which используется, когда вы даете дополнительную информацию про вещь. И это считается более такое сложное, сочиненное, сложно подчиненное, такие сложные предложения, да. А здесь вот so, здесь не связывать, да, что-либо, да, про food, потом you suddenly feel, да, здесь which не подходит, which который, да, так, который you don't suddenly, вот which не подходит, вот так, что, чтобы ты там suddenly в какой-то момент не почувствовал себя и тому подобное. Вот не подходит, when тоже не подходит, so when you don't suddenly feel. When подходит, когда when you go there, да. So when you don't suddenly feel that you're happy и тому подобное, там нужно еще одно слово. Здесь подходит that, потому что оно связывает две части предложения. Да, например, ты должен научиться знать свое тело, да, когда оно нуждается в еде, так, чтобы ты не чувствовал себя, то, что ты хочешь много кушать, да. Здесь вот подходит that, потому что оно связывает две разные идеи. И еще, если вы не знаете, да, которые из них подходят, да, вообще вариантов, да, я вообще советую просто перевести текст. Перевести текст на русский язык, особенно на казахский язык сложно. Все-таки по морфологии, по синтаксису, по как сказать, по образованию предложения русский язык и казахский язык они разные и намного там чуть сложнее. Поэтому лучше, легче и понятнее перевести на русский язык. И здесь вот даже в переводе понятно, что подходит слово that. Так, чтобы. So that you suddenly feel. Это у нас связующее слово, да? Связывает две разные идеи. Так, енді қазақшасына өтіп кетсек, қазақша талдауын өтіп кетсек, healthy snacks on the run. Это у нас бұл жерде бізде жолда жүріп келе жатқанда адамдардың дұрыс тамақтануы, тез тамақтанғанның өзінде де дұрыс тамақтана білу керек. Так, бұл жерде бізде бірінші нөлінші ответ берілген. Нөлінші ответте бізде, нөлінші жауапта бізде however деп берілген. However бізде
алайда деген мағынаны білдіреді, иә, алайда. Бұл жерде алайда деген именно осы connection сөзі келеді, иә, linking words келеді, өйткені бұл жерде бізде екі түрлі қарама-қарсы ой білдірілген. Яғни бірінші сөйлемде, оған дейінгі сөйлемде бізде адамдардың көбінесе өмірлерінде көп жұмыс болған үшін, олар уақыт үнемдеу үшін жолда тамақ ішеді, тез тамақ ішеді, бірақ ол тез тамақ ішкеннің өзінде тәттілер жейді, бірақ айтып тұр, алайда біз ол проблеманы, бұл мәселені шеше аламыз деп тұр, яғни біз тез өмірде де дұрыс тамақтан аламыз деп тұр, healthily. Бұл қарама-қарсы идеяны айтып тұр. Бұл жерде қалған сөздер келмейді, өйткені ago біз бұрындары, яғни бұл past simple'дың көмекшісі болып келеді. Ары қарай бізде alike это ұқсас. Например, I am like my mother, мен анама ұқсаймын дегендей. Бұл жерде alike ол етістік болып тұр, whenever это қашанда, whenever you go there, сен қашанда ол жаққа барсаң да бірдеңке дегендей. Дальше ары қарай кетсек, all you need to do is to follow a few simple rules. Бұл жерде need to do келеді, өйткені бұл жерде бізде модальный етістіктердің ережесі келеді. Модальный етістіктер неге, өйткені бізде варианттарда да can, must, need деп тұр. Бұл жерде бұлардың барлығы модальды етістіктер болып келеді. Модальный етістіктердің басқа етістіктердің айырмашылығы, олардан кейін бізге to деп айтуға болмайды. Яғни бұл жерде біз I can't swim деп айта алмаймыз. I can swim, must сен керексің, сен жүзу керексің. You must swim деп айтады, бірақ you must to swim деп айтуға болмайды. Ары қарай бізде need көбінесе to мен қолданылады, қалғандар қолданылмайды. Should сен керексің, сен дәрігерге бару керексің. Should go to the doctor. Бұл жерде should пен must'ың айырмашылығын білесіздер ғой, should бізде рекомендация, яғни біреу сізге совет беріп жатса, қолданылады. Ал must бұл жерде бұл керексің, бұл ереже, тәртіп болып есептеледі. Яғни бұл тәртіпті ұстанбасаңыз жаман болады деген ойда. Так, ары қарай. First of all, read what it puts, talks, says, writes. Бұл жерде қайсы келеді? Біріншіден сіз пакеттің сыртында не жазылғанын оқу керексіз, не айтылғанын оқу керексіз. Бұл жерде writes келмейді, writes, потому что больше подходит is written, пассивный залогта қолдансақ, бұл же келеді. Например, what it is written on the packet деп дұрыс келеді. Бұл жерде больше мекта says келеді, өйткені say'дің мен talk'тың айырмашылығы, talk бізде адам ұзақ уақыт бойы бірдеңені айтып жатса, бізде бұл talk болып келеді. Яғни бір өлең айтып жатса, немесе өлең емес, адамдар бірімен сөйлесіп жатса, ұзақ уақыт бойы бұл talk болып келеді. TED Talk, например, TED Talk'та адамдар бір сағаттап сөйлейді. Ал say-да бізде адам тез айтады, яғни ақпаратты береді, болды дегенде. Бұл жерде say келеді, өйткені сіз этикеткадан тек қана бір сөйлемді оқисыз, құрамы туралы сұрап жатыр ғой, құрамы туралы айтып жатыр. Сонда бұл жерде сіз бір сөйлемді қойсыз, например, состав, құрамы дейсізден қант, анау деп тұрады. Сонда бұл жерде бұл тез ақпарат болып есептеледі, сол үшін say келеді. Ал put бізде ол қою, яғни біз затты бірдің үстіне бірдеңеге қою. Ол келмейді, ол қойылмайды, ол жазылып тұрады оның үстінде, және де бұны сіз оқисыз дегенде. Ары қарай, but sugar may be the great, large, big, main. Қайсысы келеді? Main келеді, маңызды ингредиент. Ал үлкен ингредиент дегендер келмейді. Яғни бұл жерде
қалған варианттар сонымен қатар бір-біріне қатты ұқсайды, яғни great, large, big олар барлығына бір-біріне ұқсайды, синонимдер болып келеді. Сол үшін олар бір-бірін перекрывает, бір-бірін жауып тастайды да, біздің жауабымыз main болып қалады. Ары қарай try to look for healthy options. Бәрін оқыдық, бұл жерде сіз мысалғы балмұздақ жеудің орнына сіз қатқан фрукты, жеміс жидектер жей аласыз. Ең маңыздысы деп тұр бұл жерде қандай уақытта жеу? Common, equal, even, regular. Жерде even number деген бар да, odd number, even days, odd days. Бұл тақ сандар, жұп сандар деп келеді. Яғни бір күні жейсіз, бір күні жемейсіз деген сөз. Бұл келмейді, Equal бірдей уақытта. Бірдей уақыт көбінесе, прям бір сағат деп адамдар көбінесе ұстай алмайды ол жердерде. Айырмашылық болады ғой там. 1 сағат, 2 сағат бәрібір айырмашылық болады. Common это общий, общий келмейді. Common talk болады, барлығына келетіндей. Regular бізде регулярно, яғни регулярно күнделікті сағат 6-та тамақ ішсеңіз, бұл дұрыс дегенде ғой. 6:30 бұл регулярно болып істеледі. Regular times of the day бізде больше келеді. Learn when your body needs food, so бұл жерде бізде көмекші сөз керек, яғни бізде linking word. Әр түрлі сөйлемнің бөліктерін, бірінші бөлік мынау екінші бөлік. Сол екі бөлікті сөйлемнің бір-біріне қосып тұратын сөз. Бізде екі түрлі идеяны қосатын сөздер көбінесе that пен which. Бірақ which-тің айырмашылығы, which бізде зат есімнен кейін қолданылады. Мекта алдында noun тұру керек. Например, мен жақсы көремін балмұздақты, қайсысы тәтті да. I like ice cream, which is tasty. Яғни бұл жерде which осы noun-ға қосымша ақпарат беріп тұр. Именно which-тің айырмашылығы, which ол бізде зат есім жекеше болғанда қолданылады. Ал зат бізде көбінесе көпше түрде қолданылады. Тут айырмашылығы бар. Например, I like people that are happy. Так, сосын жерде зат келеді. Өйткені зат бізде чтобы деп аударылады, орыс тіліне аударсақ. Яғни сіз learn when your body needs food. Сіз өзің денеңіздің қашан тамақты қалайтынын түсіну керексіз деп тұрды. So that you don't suddenly feel. Солай сіз өзіңіздің кенеттен тамақ ішкіңіз келетінді сезінбейсіз деп тұр, Яқта зат келеді, өйткені бізде бұл екі түрлі идеяны қосып тұр, яғни тағы да чтобы деп аударылады орыс тілінде. Так, ары қарай кеттік. Бізде одан кейін task 3, writing. Бұл жерде бізде оқушы өзінің Harriet деген ағылшын досынан хат алды, және де оның 3 сұрағына жауап беру керек, мына 3 сұрағына. Сосын 10 сөйлеммен жауап беру керек. Және де әр сөйлем үшін 2 point алады. Бірақ бұл жерде біз деген оқушының не только сұрақтарға жауап берген жоқ, оған қараған жоқпыз. Біз сонымен қатар баланың грамматикасына қарадық, сөздік қорына қарадық, қалай сөйлемдерді қолданады соған қарадық. Өйткені кейбір оқушылар 10 сөйлем жазған, бірақ толтырып әдемілеп жазбаған, основной маңызды ақпарат жазған болды. Ал кей оқушылар прям толығымен күштеп жазған, бір 10-шы сынып оқушысы жазғандай күштеп жазған, ондай оқушылар да бар екен. Біз оған таң қалдық және де қуандық осындай оқушылар барына. Так, do you celebrate any holidays in the autumn and the winter? What are they? Сіздер күз бен қыста мерекелеріңіз бар ма деп тұр, демалатын күндеріңіз бар ма, және сіздер оны қалай
атап өтесіз деп тұр, иә. Атап өтесіз бе деп тұр. What holiday do you like best of all and why? Және де қай демалыс күндерін сіз қатты жақсы көресіз деп тұр. And what do you do on this day? Және де бұл күні сіз не істейсіз деп тұр. Және де яғни оқушы бұл жерде бізде осы үш сөйлемге дұрыстап жауап беру керек, толығымен жауап беру керек. Және де өзінің жаңағы Харит деген досына да комментарий айта білу керек. Яғни бұл жерде міне бізде sample answer, да, sample. Оқып кетейік. Dear Harriet, I hope you're doing well. I'm happy to receive your email. Так, давайте на русском. Здесь у нас ребенок получил письмо. Такое же задание у нас было и в школьном этапе, и в районном этапе, теперь и в городском этапе. Но с каждым разом все сложнее и сложнее, потому что ребенок должен знать, должен уметь легко высказывать свои мнения на английском языке. Чем больше, тем лучше, чем легче, тем лучше. И также задания были друг на друга похожи, потому что все-таки одна неделя это не такое большое время, особенно у ребенка есть еще учеба в школе, да, поэтому просто усложнили задачу и смотрели на то, как ребенок справляется с этим, и также какие он маркерные слова использует, какие он linking words использует, грамматика самое главное, да, окончание, плюс словарный запас. И насколько он легко выражается. Мы на все это смотрели, насколько он ответил на все вопросы, правильно ли это он ответил, он структуру держал письма или нет, насколько это легко у него получилось. Хорошо? И вот на начальной стадии, на конечной стадии мы на все смотрели и оценивали по тому, как ребенок ответил, да. Так, Dear Harriet, I hope you are doing well. I'm happy to receive your email and answer your questions. Yes, we celebrate holidays in the autumn and winter here. Здесь он говорит, комментирует, да, про его письмо, он говорит, да, у нас есть вот такие какие-то праздники, да. Так, дальше он говорит вот про свой праздник. In winter we celebrate Christmas. Christmas is my favorite holiday. It's a time when we decorate Christmas tree and exchange gifts with our loved ones. I love it because it is so joyful and magical. Здесь он говорит про Christmas, можно про и Новый год в Казахстане у нас больше отмечают. Так, то, что он говорит, то, что это время, когда мы декорируем это рождественское дерево, да, fir tree, да, в основном там едят. Exchange gifts, что они обмениваются подарками с любимыми людьми. И ему это все нравится, потому что это все такое магическое, да, и ты очень счастлив. On Christmas Day, my family and I will wake up early, win our presents and have a big, delicious meal together. We also sing Christmas songs and sometimes go to church for a special service. Также они, оказывается, идут в church, да. Они там вместе вообще готовят, да, вкусную еду, вместе отлично проводят время, вот мне отвечают на вопросы, что вы там именно делаете, да, what do you do on this day. И вот здесь он говорит, почему ему это нравится, потому что в этот день вообще такое магическое, да, феерическое, и он очень счастлив. Он, значит, то, что здесь очень важно, то, что ребенок должен уметь доказывать свои мысли.